Армысыз қымбатты көрермен, назарларыңызда Ақтөбе Хуму арасындағы ойынның елеулі сәттері. Ойынның бірінші бөлігінде қонақтар белсенді ойнай бастады. Александр Сорокиннің соққысы өте қауіпті болды. Және де Ақтөбе ұжымы жанкүйерлердің алдында қалайда жеңіске жетуді қалады. Және жігіттер матч басталғалы бойы қақпашы Дамир Шаймардановтың айласын асыру үшін бірнеше әрекеттерді іздестірді. Ойында тәртіп бұзылу жиі орын алды. Бірінші ойын кезеңінде Хумо командасы тәртіпті бұзған команда сапында көзге көрінді. Шабуыл өте белсенді ойнаған батыстық команда жеңістің ауадай қажет екенін сезінді. Жанкүйерлердің ыстық қолдауы оларға сенімді ойнауға мүмкіндік берді. Керемет мүмкіндікті пайдаланып кеткен Сергей Юдин осылайша матчтың 19-ші минутында есеп ашты. Сергейге голдық пас шығарған Илья Каражанинов. Дамир Шаймарданов бұл голды күтпеді. Қақпашы бұндай сәттерге дайын болмағанын байқатты. Ойынның екінші бөлігі басталған салысымен Хумо командасы таразы басын теңестірді. Гол соққан ойыншы Василий Жилов. Қақпашы Микушин аталған сәтте ешқандай қауқар танытпады. Ойынның екінші бөлігі сөзсіз тартысты өтті. Ақтөбе командасы алыстан соққыларды жиі бағыттады. Қақпашы Артем Микушин өте шебер ойын көрсетті. Бірнеше қауіпті шабуылдардың алдын алып, өз командасына жеңіске деген жігерін көрсеткендей болды. Ақтөбе командасы үшінші ойын кезеңі басталған салысымен шабуылға шықты. Сергей Юдиннің кезекті шеберлігін біз тағы да тамашалай жаздадық. Десе де белсенді ойыншылар қатарында Ақтөбе сапында Стас Петросянның да болғанын айтайық. Шабуылды бастаған жігіттер аяғына дейін жалғастырып, Руслан Гайсиннің соққы бағыттауына мүмкіндік жасады. Стас Петросян бұл ойыншы бұл кездесуде нәтижелі паспен көзге түсетіндей көрінді. Және де матчтың екінші ойын бөлігінде әріптестеріне бірнеше мүмкіндік жасап беріп отырды. Бірақ та Руслан Гайсин өзінің мүмкіндігін тағы пайдаланбады. Дамир Шаймардановтың шебер өнер көрсеткенін айтуымыз керек. Хумо командасы да есепті өзгерту үшін шабуылдарға жиі шықты. Үшінші ойын бөлігі басталған салысымен бұл жігіттер алыстан соққы бағыттауды шығарды. Және Микушин бұл соққыларға жауап бере білді. Қарымта шабуылдарда тәртіп жиі бұзылған еді. Қақпашы Дамир Шаймарданов матчтың соңында бұндай жағдайды күтпеді. Ойынның 55-ші минутында Стас Петросянның пасы Германға жетіп, жеңісті голды соғуға German Шапыров ниетті болды. Және шайба қақпадан табылды. Керемет пас еді. Бұл голды осылайша German өз атына жазды. Ол биылғы чемпионаттағы 8-ші голын соқты. Қақпашы Дамир Шаймарданов ешқандай қауқар танытпады. Ойының соңғы уақытында Тайло тұяғымен шабуылға шыққан Хумо командасы қанша жерден шайбаны ұзақ ұстаса да қақпашыдан айласын асырмады. Бүгінгі матч қаһарманы Артем Микушин. Қауіпті шабуылдардың барлығын қайтарып отырды. Осылайша Ақтөбе командасы өз алаңында сенімді жеңіске жетті. Есеп 2-1. Матчтың статистикасы мынадай. Соққылар 31-30, жеңіп алынған шайбада солар 31-32, артық құрамда гол соғу 1-0, кем құрамда гол соғу 0-0, тәртіп бұзу 6-10. Матчтың қорытынды есебі 2-1, Ақтөбе командасының жеңісі.